жігіттерде таққанда адамның эмоциясын жасыру қиын дейді иә. Бірақ кейбір адамдар бар. Олар үнемі жадырап жүреді. Жол көлік апатынан омыртқаңыздың мына бір бөлігіне зақым келген. Бет әлпетіңіздің кейбір болшық еті енді қозғалмайды. Мына жер және мына жер. Былай жатқанда сіз күліп жүресіз. Өміріңіздің соңына дейін. Керемет. Бұл ойдан құрастырылған оқиға желісімен түсірілген фильм. Бірақ біздің бүгінгі кейіпкеріміз бетін ары қылсын жол көлік апатына түспеген. Немесе әлгі айтқандай жүзіндегі бұлшық еттерге де ешқандай зақым келмеген. Дегенмен ол күліп жүреді. Әдеге сонда күліп жүресіз бе? Жоқ, әдеге күліп жүрмеймін. Білмеймін, маған әдет болып қалыптасып қалған ба? Өзімді керемет санамаймын, бірақ жүрген жеріме шуақ шашып жүруге тырысам. Күлкі адамы. Халық арасында мұндай типтегі жандарды осылай атайды. Сіз оған мәселеңізді немесе аянышты оқиғаңызды айтсаңыз, күлкі адамының жүзі жадырап тұра беруі мүмкін. Бір оқиға болды енді. Мен досым өзінің бір проблемасын айтып тұрған кезде мен өмір осылай енді жылы жүзбен күліп жүрем ғой. Сол кезде осылай жай жеңіл қабылдағам ғой. Содан кейін ол маған ренжіп, неге сен менің айтып тұрғаным әзіл санап тұрсың ба деген сияқты. Сонда мен айтам оған, мен өзім күліп жүретін адамын, өмірі мәз болып жүрем, әлде түрім сондай ма күліп жүретін сияқты. Иә, қиын жағдай расымен. Жылы жүздің жағымсыз тұсы да бар екен. Соңғы кезде медицинаға Мебиус синдромы деген термин енді. Адамның қуанғаны, әлде мұңайып тұрғаны сырт көзге білінбейді. Оның психологиялық анықтамасы былай. Ол күліп тұр ма, ол мұңайып тұр ма, білмейсің кейбір адамдардың. Иә, ондай адамдар да көп кездеседі, сыртқа шығармайды яғни, иә. Яғни бұл адамдар интроверт адамдар. Интроверт адамдар олар барлығын іште сақтап жүреді. Ол адамда қуаныш па, эмоционалдық жағдайын білу өте қиын. Тіпті бір жақсы, жағымды жаңалық естіп жатса да қатты қуана қоймайды. Яғни эмоциясын сыртқа шығара білмейді. Негізінен эмоцияны, мынау күлкіні, шаттықты, қуанышты сыртқа шығарып бөліскен дұрыс. Сонда сіздің жаңа позитивті жағыңыз сізге қайтадан сол күнге сәттілігін әкелуі мүмкін, жақсылығын әкелуі мүмкін. Яғни бумеранг дейді ғой өмірде де, сол сияқты ол да қайтып келетін дүние. Өз өзімен оңаша қалғанда жаны қалайтын адамдарды тұйық мінезді деп кесіп айта саламыз. Манатбек есімді тағы бір кейіпкеріміз бар. Жігітті сұхбаттасуға келістіру қиынның қиыны болды мен үшін. Оның да қуанып, не мұңайғанын аңғару өте қиын. Неге? Сенің жеке басыңдағы болып жатқан мәселелер басқаларға бір қатты қызық деп ойламаймын. Әркім қазір өз басының тірлігімен жүреді. Кейбіреуі сені тыңдауға уақыт та болмауы мүмкін. Сол үшін адамдарға жалпы мен өз ішімдегі болып жатқан өзгерістерді білдірмеуге тырысамын да. Бір жағынан кейіпкерімізді де түсінуге болады. Күнделікті қарбалас өмірде жақындарымыздың қал жағдайын сұрауды да есімізден шығарып жатамыз. Тіпті Манатбек сияқты адамдардың пайда болуы біздің жұмысбастылығымыздың нәтижесі шығар бәлкім. Мүмкін күлкі адамының кейбір қасиеттерін бойға сіңіру қажет шығар. Айналаға шуақ шашып жақындарымызға жылы шырай танытсақ, өміріміз сәнге де мәңге де толады емес пе?